12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, эфирде аптаны қорытындылайтын 1.7 сараптамалық хабары. Осы аптада президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қазанның 29-ын жалпыұлттық аза тұту күні деп хабарлады. Оған себеп Қазанның 28-інде ArcelorMittal Теміртау компаниясына қарайтын Костенко шахтасында апат болып, 46 кенші жер астында қайтыс болды. Апат болған түні шахтада 252 шахтер болған, оның 206-сы шығып үлгерген. Алдын ала мәлімет бойынша апатқа көмір оятын жерден шыққан өрт себеп болған. Тоқаев апаттың мән-жайын анықтап, кеншілердің отбасына барлық қажетті көмек көрсетуді тапсырды. Оқиғаның мән-жайын анықтау үшін комиссия құрылды. Мемлекет басшысы үкіметке ArcelorMittal Теміртау компаниясымен байланысты үзуді тапсырды. Ал бас прокуратура сотқа дейінгі тергеуді бастады. Мұндай жарылыс бірінші рет болып тұрған жоқ. 1995 жылы ArcelorMittal Теміртаудың Ленин шахтасында 10 адам қайтыс болған. Ал 3 жылдан кейін дәл сол шахтада 3 адам қайтыс болды. 2004 жылы Шахтинская шахтасында 20 адам қаза тапты. 2006 жылы Ленин шахтасында 41 адам өлді. 2008 жылы Абай шахтасында 30 адам, Тентек шахтасында 5 адам қайтыс болды. 2021 жылы Абай шахтасында 6 адам мерт болды. 2022 жылы Теміртау металлургия комбинатында 5 адам, Ленин шахтасында 5 адам опат болды. 2023 жылы Казахстанская шахтасында 5 адам қаза тапты. Кешегі 46-ты марқұмды қоссақ, тәуелсіздік алғалы шахтада 180 отандасымыз ажал құшты. Бұл кен орнының иесі үнді миллиардері олигарх Лакшми Миттал. Миттал 90 жылдары жекешелендіру кезінде Қарағанды металлургия комбинатын сатып алған. Қазақстан Қарағанды металлургия зауыты Карметті Миттал'ға қаншаға сатқанын әлі ашық айтпады. 2019 жылы InBusiness KZ порталында Қазақстандағы компанияны қалай сатып алған жайлы мақала шыққан. Онда комбинатты Миттал бар болғаны 225 миллион долларға сатып алған және 14-ке бөліп төлеген. Мақала авторының айтуынша, бұл ақша комбинаттың сол кездегі нарықтағы бағасынан 20 есе арзан екендігін айтады. Қоғам белсендісі журналист Жәнібек Қожық Миттал'ды халықаралық деңгейде сотқа беру керек дейді. Менің көптен бірі білетінім, мемлекеттің меншігінде болған миллиардтаған доллар тұратын үлкен кеніштер жеке бір адамдардың қалтасын қампайту үшін сутегін ақшаға берілді. Ол бір. Екінші, сол кезде келісім шарттарды Қазақстан мүддесіне емес сол сатып алушы компаниялар, шетелдік компаниялардың мүлделерін қорғайтындай қылып жасады. Және ол заңдарды тек қана емес, ертең билік ауысып кеткен жағдайда да тартып ала алмайтын қылып, түпкілікті меншік қылып, халықаралық экономикалық заңдармен бекітіп, солай жасалып қойған деп есептеймін. Бұл мәселені біз республикалық деңгейде шешілуіміз қиын. Себебі олар жаңа айтқан халықаралық деңгейде жасалып болған дүние болғаннан кейін оны міндетті түрде халықаралық сотқа береді. Біз бұл мәселені қазіргі салғырттық емес, сыбайлас жемқорлықтың арқасында осындай сатылып кеткен деп құжаттарын қайта қарайтын болсақ, бұрынғы өзіндік құнын оған сатылған ақшасын оған пара алған адамдарды мойындатып, берген адамдарды мойындатып, дәлелменен шығатын болсақ, онда біз жеңіске жетуіміз мүмкін. 2019 жылы жаңа президент келді. Ал 2022 жылы қаңтар оқиғасынан кейін екінші президенттің ықпалы күшейе түсті. Бір жылымық кезең орнағандай болды. Депутаттар халық өткен 30 жылдағы кемшіліктерді ашық айта бастады. Жаңа Қазақстан деген концепция жасалды. Ұрандар көтеріле бастады. Жаңа мәжіліс жасақталды. Қарағанды кен орнындағы ArcelorMittal шахтасындағы апат бұл біздің үкіметіміздің 30 жылдай бұрын жіберген қателіктер мен қылмыстарының салдары мен зардабы деп есептеу керек. Енді біздер ол кезде халық ұйқыда болды. Халық шынын айтқанда құлдықта болды. Сол кезде үлкен келісімдер жасалды. Ірі-ірі кен орындары үлкен құпиялықпен шетелдік инвесторлардың қолына өтті. Ал енді сол кездегі біздің халқымыз үшін, мемлекетіміз үшін тиімсіз келісім шарттардың барлығы менің ойымша қайта қаралып, сол кездердегі
лауазымды тұлғалардың әрекеттеріне құқықтық баға берілу керек. Осы экс-президент Назарбаевтан бастап, барлық тұлғаларға, оның ішінде 90-шы жылдары Қазақстанның көмір, темір, алтын, уран, мұнай кен орындарын шетелдіктерге беру кезінде жіберілген қателіктердің барлығы қазір жария болу керек. Сол құпия құжаттардың барлығы қайта көтерілуге тиіс. Оны парламент депутаттары инициатива жасап, өз бастамаларымен бас прокуратураға сұрау жолдап, сол арқылы міне осындай үлкен іс қозғауға болады. Біздер соған дауыс бердік. Енді соның біз жемісін күтеміз. Үкімет металдың компаниясы кетеді деді. Кетсе орнына кім келеді? Қазақстан үкіметінің техникалық қауқары жете ме? Қарашаның бірі күні премьер-министр Әлихан Смайлов ArcelorMittal компаниясын игергісі келетін инвесторлардың 3 миллиард доллар болуы керек дейді. Зауыттағы барлық жабдықтарды жаңғырту, өндірісті кеңейту, әлеуметтік жағдайды сақтау, жалақылар толығымен төлеу, кем дегенде 3 миллиард долларды жақын арада 3 жылдың ішінде салу керек. Оның кем дегенде 1-3 миллиардын қазір салу керек, бірден салу керек. Сондықтан бұл өте маңызды талап, мен ойлаймын. Біз стартатын инвестор осыған мүмкіндіктері болу керек. Ал облыс мәслихатының депутаты Аят Түсігірбай кім басқарған емес, қалай басқарған маңызды дейді. Ең бастысы қауіпсіздік шаралары сақталмаған, оның ар жағында тиісті қаржы бөлінбеген, одан басқа да көптеген мәселелер орын алған. Яғни бұл жерде компанияны басқару, былайша айтқанда менеджменті бір жүйелер жұмысқа қойылмаған. Яғни менің өзімнің субъективті көзқарасым бұл жерде ақша үнемдеу, яғни ең басты мақсат тек қана табыс табу мен шектелген. Яғни адамның өмірі, оның қауіпсіздігі, жұмыс орнының қауіпсіздік шаралары екінші мәселе болып қалып қойған. Халықтың байлығы өзінің уысында болған дұрыс қой. Елдің байлығы, халықтың байлығы өзінің меншігінде, өзінің құзырында болған дұрыс әрине. Бірақ бұл жерде мәселе кім басқарады емес, мәселе қалай басқарады. Әділ, адал, таза басқарса, онда ол дұрыс болады. Мейлің кім басқарса да. Ал егер де ол енді жаңағыдай бағытта басқаратын болса, онда кім басқарғанда қандай айырмашылық жоқ. Иә, әрине. Ең басты мәселе адам және оның өмірі, денсаулығының қауіпсіздігі болу керек қой. Шахтаны басқаратындар табылар. Қара халық, кеншілер енді нақақ өлмес екен деп тілейді. Өңір басшысы Нұрлан Ноғаев мемлекеттік қызмет істері агенттігінің төрағасы Дархан Жазықбаймен кездесті. Жиында тараптар мемлекеттік қызметке қабылдауда кедергілерді жоюға, мемлекеттік аппаратты бюрократиядан шығаруға, ротациялық төлемдерді қамтамасыз ету бағытын талқылады. Бүгінде облыста 2500-ден астам мемлекеттік қызметші бар. Оның ішінде 54,18% әйелдер болса, олардың 335-і басшылық лауазымда жұмыс істейді. Сондай-ақ мемлекеттік қызметте 40 мүмкіндігі шектеулі азамат еңбек етеді. Жыл басынан бері мемлекеттік органдар 600-ден астам бос лауазымға конкурс жариялап, оған 942 адам қатысты. Оның 377-сі мемлекеттік қызметке қабылданды. Өңір басшысы Нұрлан Ноғаев қоғамдағы мемлекеттік қызметшілердің рөлі мен міндеттерінің маңыздылығын атап өтті. Өздеріңізге мәлім, еліміз жаңаша жаңғыруға бет алды. Мемлекет басшысы адам мемлекет үшін емес, мемлекет адам үшін формуласын ұстану қажеттігін ерекше атап өткен болатын. Ол үшін жұртшылықтың талап-тілегіне жауап бере алатын ашық, әділ, адамға бағдарланған сервистік сипаттағы мемлекеттік аппаратты қалыптастырудың маңызы зор. Мемлекет басшысы айтқан цифрландыру мәселесі, мемлекеттік қызметті көрсеткенде адами факторды жою жөніндегі мәселелерге көңіл бөлу керек. Ашықтықты қамтамасыз ету, мемлекеттік қызметші болам деген азаматтарға ынталандыратындай, бой түсетін азаматтай тұлға болу үшін әр азамат, әр мемлекеттік қызметкер өзіне талапты күшейту керек екенін де біз ескеріп келе жатырмыз. Атамекен ауылындағы Қаламқас тұрғын үй массивінің 9 көшесінде асфальт төселіп жатыр. Тиісті жұмыстар ауыл ел бесігі мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге аса бастады. Сондай-ақ орталық көшеде ұзындығы 9,10 шақырым жол құрылысы басталды.
Бул тууралуу облыс акими Нурлан Ногаевдин элди мекен халкы менен кездешүүндө айтылды. Жыйында тургундар бир катар әлеуметтік мәселені көтерді. Атамекен ауылында қазір 43 мыңнан астам халық тұрады. Елді мекен көгілдір отынмен толық қамтылған. Ауылдық округке ауызсу орталықтандырылған құбырмен жеткізіледі. Дегенмен мұнда балалардың үш ауысымды режимде оқуы, аялдама мен ойын алаңын салу, кәріз жүйесін жүргізу секілді мәселелер өзекті дейді тұрғындар. Аймақ басшысымен кездесуге келген атамекендіктердің дені асфальт төсеу мәселесін көтерді. Ауыл әкімі Ерлан Қайнаров қазір жол салу бойынша бірнеше жобаның жүзеге асып жатқанын атап өтті. Арай тұрғын массивінің бүгінгі таңда ауыл ел бесігі мемлекеттік бағдарламасы аясында ауылішілік көшіру жолдарына асфальт төсеу жұмыстары жүріп жатыр, басталып кетті. Жыл соңына дейін нысан құрылысын аяқтап, ел игілігіне беруді жоспарлап отырмыз. Одан бөлек қаламқас тұрғын массивінің аумағында да құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. 9 көшесі, ұзындығы 9.7 километр жол болады. Барлық деңгейдегі әкімдердің халықпен кездесуі Маңғыстау ауылында жалғасты. Аудан әкімі Ержан Күмісқалиев 9 айда атқарылған жұмыстар бойынша есеп берді. Мұнайлықтар жерасты ескі газ құбырларын жаңарту, электр энергиясын қымбаттауы, оқушыларға берілетін тегін тамақ сапасына қатысты алаңдаушылық білдірді. Соның ішінде жаңа вокзал салу мәселесі де аталды. Бұл сауалға облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының басшысы былай деп жауап берді. Конкурсты өткіздік, Ахмет Құрысы деген мекеме жеңіп алды, қазақстанда жобалау жұмыстары басталды. 24-ші жылы мемлекет тарапынан қорытынды алғаннан кейін ары қарай құрылыс жұмыстары жүргізілетін болады. Қазіргі таңда уже жобасын жасақтап жатырмыз. Жергілікті бюджеттен тиісті қаражат бөлінді. Вокзалдың тұрған жерінен жанындағы кейбір сол қытыжа қарасты зданиялар барлығы бұзылады. Сол жерден үлкен қылып саламыз. Бұдан бөлек бұралқы иттер мәселесі де қозғалды. Ата-аналар олардан келер қауіп жоғары екенін алға тартты. Ауылда балдар бар, екі мектепке барады, келеді, иттерді көбейіп кетті ішіне. Соны ең болмаса, оның бесігін ұстап, иесі табылмаса, басқа шара қолдануға бола ма екен? Енді қазір өзіміз мына сұрақтарды жинап, сосын мен әріптестермен бөлек жиналамыз. Сол кезде иттің мәселесін енді басқаша әдіс қолданатын шығармыз. Түсінікті. Өңір басшысы жиын соңында ауданның әлеуметтік экономикалық жағдайының тұрақты екенін тілге тиек етті. Сонымен қатар жергілікті халық әлеуетін жақсартуда бірлесе жұмыс істеуге шақырды. Жалғыз Мұнайлы ауданында емес, Маңғыстау облысының бүкіл аудандарында Жаңаөзен және Ақтау қаласында көптеген шаруалар істелініп жатыр. Бірақ бұрынғымен салыстырғанда әлдеқайда ілгеріге кеттік. Қазір қарасаңыздар, ауылды елді мекендердің ішіндегі жолдар көптен бері шешілмей келе жатырған үздіксіз ауыз сумен қамтамасыз ету мәселесі шешілді. Енді осында ауыз суды үздіксіз беріп отырмыз, енді үнемдеу мәселесіне көңіл аудару керек. Алдағы уақытта да осылай тұрғындардың алғысына ие болып, қойған сұрақтарды шешуде бірлікте болайық деп есептеймін. Азаматтар жергілікті атқарушы орган өкілдері мен облыс әкімінің қабылдауында болды. Онда тұрғындарға жеке басына қатысты мәселелерін айтуға мүмкіндік беріліп, тиісті мамандардан жауап алды. Ақтауда заңсыз құрылыстарды сүріп тастап жатыр. Қаланың 9-шы өндірістік аймағындағы нөмірі 38-ші жер учаскесінде заңсыз жүргізілген құрылыс бұзылды. Жауаптылар жиналып, арнайы техникалармен қиратылды. Тағы қанша нысан заңсыз салынған? Тақырыпты әріптесім Жансая Жанұзақ тарқатады. 9-шы өндірістік аймақ нөмірі 38-ші жер учаскесіндегі заңсыз құрылыс сүріліп тасталды. Бұған дейін облыстық мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы бұл ғимаратқа жоспардан тыс тексеру жүргізген. Нәтижесінде кәсіпкердің рұқсат құжаттарын рәсімдемегені, эскизі келісілмегені, жұмыс жобасының сақталмағаны анықталған. Осыған сәйкес басқарма әкімшілік шара қабылдап, құрылысты тоқтату бойынша нұсқама берген. Алайда кәсіпкер мұның ешбірін елемепті. Алайда кәсіпкер тарапынан мына бізбен берілген қолдамаған құқықтық актілерді елеген жоқ. Сол себепті біздер мына өз бетімен салған құрылысты мәжбүрлі бұзу деп сот органдарына талап арыз жолдадық. Бүгінгі таңда соттың шешімі заңды күшіне енді, яғни басы бірінші сатыда сот шешімімен, одан кейін апелляция тұрғыда да қаралды. Осыны қазіргі таңда біздер атқару парағын жүргізіп жатырмыз. Соттың шешімі заңды күшіне енді, нысанды мәжбүрлеп бұзу туралы шешім шығарылды. Осыған орай жауапты органдар заңсыз құрылысты бұзуға кірісті.
Біздің өндірісімізде Маңғыстау облысының экономика сотының шешімі бар, яғни 6 сәуір 2023 жылы сот шешімі заңды күшіне енген. Заңды күшіне еніп, борышкерге хабарлама таныстырылған, яғни мысалы мына жердегі құрылыс объектілері заңсыз деп танылған сот шешімімен. Яғни өзіне ерік түрде орындалуы хабарлама жіберді, алайда борышкер бүгін таңда өз еркімен орындаған жоқ. Сол себепті өкілетті органдардың қатысуымен бүгін таңда сот шешімін орындау барысында құрылыс объектісі мәжбүрлі бұзылуда. Ақтау қаласында заңсыз салынған тағы 28 құрылыс бар. Басқарма барлығына әкімшілік шара қабылдап, нұсқама берген. Бүгінде 26 нысанға қатысты шешім шыққан, оның 21-і заңды күшіне енген. Ақтауда тұтынушылардың құқығын қорғауға арналған сапалы өнім әлеуметтік жобасы таныстырылды. Бұл азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуді көздейді. Сондай-ақ тұтынушылардың құқығын қорғау туралы жаңа заң талқыланды. Облыстық сауда және тұтынушылар құқығын қорғау департаменті басшысының орынбасарының айтуынша, бұл заң қоғамдық бірлестіктерге үлкен мүмкіндік береді. Өйткені тауардың тұтынушылық қасиеттерін зерттеуге, қауіпсіздігінің сапасын бақылау үшін мемлекеттік органдарға жүгінуге, тұтынушылардың мүддесі үшін сотқа талап қоюға сияқты жұмыстарды жүргізуге құқылы. Жаңадан қабылданып отқан заңда жаңағы омбудсмен институтын енгізіп отыр. Бұл институт қоғамдық институттардың барлығын функционалдық несін жаңағы ара қатынастарын бір-бірімен байланыстырып отыратын үлкен бір не жоба болып отыр. Азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету үлкен елдік міндетке айналып отыр. Осы уақытта сауда және интеграция министрлігі сапалы өнім қоғамдық тұжырымдамасын іске қосуды ұсынды. Ол үшін қазіргі таңда барлық қолданыстағы заңнамалық құралдар, тетіктердің базалық жиынтығы бар. Ақтауда 10 күн бұрын көппәтерлі тұрғын үйлердің бірінде өз бетінше дезинфекция жұмыстарын жүргізу салдарынан 7 адам зардап шегіп, 2 бала қайтыс болғанын айтқан едік. 27 қазан күні де осындай жағдай орын алып, 5 адам уланып қалды. Деректер бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды, сонымен қатар химия-токсикологиялық сараптама тағайындалды. Аталған істердің тергелуі облыс прокурорының қатаң бақылауына алынды. Өкінішке орай, бұндай жағдайлар бізде жыл сайын былтырда, яғни биыл да орын алып отыр. Оның ішінде жанға бататыны үлкендердің бұл әрекетінен кішкентай балаларымыз зардап шегіп отыр. Егер де дезинсекция жұмыстарын жүргізу қажеттігі туындаған жағдайда арнайы мамандандырылған лицензиясы бар мекемелерге, уәкілетті органдарға жүгінуді сұраймыз. Сондай-ақ бұндай жұмыстар жүргізген жағдайда міндетті түрде айналадағы көрші көлемге хабарлау қажеттігін ескертеміз. Биыл жасөспірімдер арасында өз-өздеріне қол жұмсайтындар жиілеген, 10 жеткіншек суицид жасаған. Бұл былтырмен салыстырғанда 2 есеге өскендігін айтады мамандар. Сондай-ақ кәмелетке толмағандар арасында құқық бұзушылық пен қылмыста тыйылмай тұр. Жыл басынан бері 39 деректер келген. Тәртіп бұзғандардың дені 15-17 жаста. Ұрлық көшедегі төбелес, жасөспірімдер арасында құқық бұзушылықтың басым бөлігі Ақтауда тіркелген. Қалада анықталған 18 қылмысты 14 жасөспірім жасаған. Мамандар кәмелетке толмағандардың тәртіп бұзуына бос уақыттарының көптігі мен ата-ананың тиісті деңгейде тәрбие бермеуімен байланыстырып отыр. Ата-аналардың жаңағы балаларына тәрбиелік мәні бар жаңағы жұмыстарды жүргізбегендіктен, содан кейін барып жаңағы жасөспірімдердің өздерінің іс-әрекеттерінде қылмыстық құқық бұзушылықтың соңында жауапкершілікке тартылатынын білмегендіктен сол орын алып отыр. Көп жағдайларда жасөспірімдердің бос уақыты қамтылмаған. Өздеріне жаңағы берілгендіктен сол бос уақытында нақты айналысатын жаңағы үйірмелері, басқа бір жаңағы шаралары болмағандықтан сол соңында ойланбай құқық бұзушылыққа жол беріп отыр. 18-ге толмағандардың құқыққа қайшы әрекеттері үшін биыл 6000-нан астам ата-ана жауапкершілікке тартылды. Биыл ата-ана мен мұғалімдердің тәрбие бағытында бірлесіп жұмыс істеу үшін мектептерде ата-аналарда педагогикалық қолдау орталықтары ашылған. Кәмелетке толмағандар арасындағы құқық бұзушылықта өзіне өзі қол жұмсау да бүгінгі таңда өсіп отыр. Бұл құқық бұзушылықтар кешкі уақытта, демалыс күндері, яғни білім беру ұйымынан тыс уақытта, тыс жерлерде немесе сабақ процесінен тыс уақытта болып тұр. Сондықтан да бұл орайда біз қазір ата-аналарды осы жұмысқа көптеп тартудамыз. Бүгінгі жиында жасөспірімдер мен жасалатын құқық бұзушылықтардың алдын алу мәселелері мен ұсыныстары айтылды. Кәмелетке толмағандардың қылмыс жасауына жол бермеу үшін мектептерде тәрбие жұмысын күшейту керек. Ал полиция қызметкерлері үгіт-насихат жұмыстарын пысықтап, прокурорлар мектептерде психологтардың санын көбейту мәселесін алға тартты.
Маңғыстау облысының колледждері арасында жалпы білім беретін пәндер бойынша облыстық олимпиада басталды. Оған техникалық және кәсіби білім беретін 25 ұйымнан 300-ден аса студент қатысты. Білім бәйгесінде 1-2 курс студенттері 12 пән бойынша сынға түсті. Атап айтқанда қазақ тілі мен орыс тілі және әдебиеті, информатика, физика, информатика мақсат студенттердің практикалық және теориялық білімдерін тереңдете түсу. Орта білімнен кейінгі білім беру ұйымдарының 1-2 курс студенттеріне арналған жалпы білім беретін пәндер бойынша облыстық олимпиада өткізіліп жатыр. Бүгін бұл олимпиаданы өткізудегі мақсатымыз осы студенттеріміздің теориялық және практикалық білімдерін тереңдете түсу, осы студенттердің арасындағы бір озық, дарынды, өте алғыр білімді студенттерді анықтау болып табылады. Мұрын Жырау Сеңгірбекұлының 164 жылдығына арналған облыстық жыршы термешілер байқауы өтті. 30-дан астам жыршы термешінің басын қосқан байқау мақсаты рухани мұраны насихаттау, жаңғырту. Ақыл сұрау ой емес, тілеу ой. Мұрын Жырау Сеңгірбекұлы мол мұраны сан жылдар жадында сақтап, ерекше шеберлікпен бүгінгі ұрпаққа жеткізген. Жыршының құрметіне орай ұйымдастырылған байқау мақсаты Мұрын Жыраудың есімін жас орындаушылар арасында насихаттау. Бұл енді Нұрын Жырау Сеңгірбайұлының 164 жылдығына байланысты ұйымдастырып, облыстық деңгейде жыршылар және термешілер байқауын ұйымдастырып отырмыз. Бұл басты мақсатымыз осы қазақтың дамыту, қазақтың елге насихаттау, осы өзіміздің ана тіліміздің осындай құдіреттілігін жастарымыз сезіп, біліп өсу үшін осыны ұйымдастырып отырмыз. Облыстық байқауда 30-дан астам өнерпаз бақ сынады. Олардың 12-сі термеші, 21-і жыршы. Талапкерлер сайыс барысында Қырымның 40 батырын, Ақтамбердінің жеті қайқы мен Махамбеттің термелерін орындады. Топқа 18 бала болып, мұрагер жыр терме атынан келіп тұрмыз. Бұл жерге жыр тартуға келдік. Екі кезеңнен тұрады. Екінші кезеңде терме тартамыз. Қырымның 40 батырынан Едіге батыр жырын орындаймын. Термеден Қалнияз батырын тойбастарын орындаймын. Байқауда жыршы термешілердің өнеріне жеткізген сейітіп Ақылбек Тасқараулы, Оспан Құлсымақтар қазылық етті. Сайыстың терме аталымы бойынша Абылдың әліппесі мен Аралбайдың Қашағанға мұң шағуын орындаған Маңғыстау өнер колледжінің студенті Амандық Сұңқар бас жүлдеге иелік етті. Ал жыршылар арасынан Қырымның 40 батырынан Құттықия және Қалнияздың Қожалақ батырға айтқан орындаған Жансұлу Әбдімәжит үздік атанды. Бір жеттен соң көрсеміз ағайын. Аман, сау болыңыздар.